Маңғыстау облысындағы жұмыссыздық мәселесін мемлекет басшысы бүгін тағысын қалды. Президенттің айтуынша жөнсіз жүргізілген көші-қон саясатының салдарынан өңірде ахуал күрделенген. Тұрғындардың саны көбейгенімен әлеуметтік инфрақұрылым салынбаған. Ал жаңа жұмыс орындары ашылмағандықтан халықтың тұрмысы тіпті төмендеп кеткен. Сондықтан өңірде еңбек дауы басылмай тұр. Жұрт КазМұнайГаз компаниясына жұмысқа тұрғызуды, жоғары жалақы беруді талап етеді. Алайда Жаңаөзендегі кен орындарының көбінде мұнай өнімдері сарқылып барады. Соңғы 15 жылда өңірде мұнай өндіру 30%-ға азайды. Есесіне жұмысшылар саны 50%-ға көбейген. Сол себепті жұрттың бәріне мұнайгаз саласынан жұмыс тауып беру мүмкін емес деп президент кесіп айтты. Ал ішкі және сыртқы көші-қон үдерісіне байланысты көбейген жұмыссыздықты жою үшін Қасым-Жомарт Тоқаев үкіметке бірқатар тапсырма берді. Бұл ретте халықты өзге аймақтарға көшіру бағдарламасы түбегейлі қайта қаралмақ. Президент тарихи отанына оралған қандастарды тек Маңғыстау өңіріне қоныстандырмай, өндірісі дамыған басқа облыстарға жіберу керек деді.